Әнші, биші, әртіс, шеберлер мен спортшылар. Осы күні 500 мыңнан астам адам Астанада өтіп жатқан солтүстік Қазақстанның мәдениет күндерін атсалысуды. Сәнді қолданбалы қолөнер шеберлері ел орда төріндегі этноауылда жаздың соңына дейін болады. Жерлестеріміз қала тұрғындары мен қонақтарын таң қалдыра алды ма, оны әріптесім әзірлеген бейне материалдан білесіздер. Қағира Дәуенова тігін тігуді 9 жасында әжесінен үйреніп алған, бірақ кейін есейе келе ол жұмысқа орналасып бұл өнерді ұмыт қалдырған. Ал зейнетке шыққан соң Қағира Хәкім қызы қолына ине жібін қайта ұстап құрақ құрауды жалғастырады. Соңғы бір жылда нәзік жанды тапсырыстарды көптеп алып қыз жасауларын дайындауда. Оның бір жинағының бағасы шамамен 60-70 мың теңгенің маңайында. Біздің солтүстік өңірде қыз жасауы бір қолдан шыққан жоқ. Соны дамытамба деген ойым бар. Қолымда келінім тартып атырмын, келінім көмектеседі, осы ойуға, оны қиюға, солай жапсыруға көмектеседі. Елордаға шебер 100-ден астам бұйым әкеліпті. Дайын тауарға мұнда қызығушылардың қатары қалың. Әсіресе шетелдіктер қазақ халқының өнеріне аң-таң. Мәселен, Франция елінің азаматы Батист Форниерге қазақ қызының той көйлегі ұнаған. Маған қазақ халқының ата дәстүрі ұнады. Ежелден келе жатқан салтты сақтап, кейін ұрпаққа аманат етіп отырады. Мәселен, тігінші мына жерде отырып өзгелерге шеберлік сағаттарын ұйымдастыруда. Мұндағы заттардың барлығы да оюмен көмкерілген. Бұл қазақтың тамаша бренді ғой. Бұдан бөлек жерлестеріміз қыш ыдыстар мен темір және ағаштан жасалған заттарды да елордалықтар назарына ұсынуда. Негізінен 90-ға жуық жадыгер музей қорынан әкелініп отыр. Оның ішінде енді ең ерекше, ең көнесінің бірі 17-ші ғасырдың соңы, 18-ші ғасырдың басында жасалынған ер адамның бас киімі темірден жасалынған дулыға. Ол дулыға өкінішке орай біздің музей қорына қалай келіп түсті, ол жайында мәліметтер жоқ, бірақ онда арабша жазулар жазылған. Онда Мұхаммед пайғамбар әрқашан сенімен бірге Ахмет Жақыпұлы деген дулыға иесінің адамның есімі жазылған. Айту керек, этноауыл ұлттық мәдени кешенінде орналасқан бұл көрме Астанада тамыздың 28-ге дейін жалғасады. Эльмира Садуақасова, Ермер Жанова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.